Ассалаумағалейкум, құрметті қымбаттылар. Лайк басқан қолдарыңыз қабаттыланың қабырғаларын ұстасын. Ал біз сіздерге бүгінгі жаңалықтарды жеткізуді жалғастырамыз. Қазақстан-Қытай шекарасы уақытша жабылды. 21-23 қаңтарда Қазақстан-Қытай шекарасындағы автомобиль өткізу пункттері жұмыс істемейді. Қытай Халық Республикасында көктемді мерекелеуге байланысты 2023 жылғы 21-23 қаңтарда Қазақ-Қытай шекарасындағы автомобиль өткізу пункттерінде тұлғалардың көлік құралдары мен жүктерді өткізу жүзеге асырылмайтынын хабарлайды, делінген мемлекеттік кірістер комитетінің хабарламасында. Қазақстан-Қытай шекарасындағы теміржол өткізу пункттері штаттық режимде жұмысын жалғастырады. Тасымалдаушылардан және барлық шекараны кесіп өтуге ниет білдірушілерді енгізілген шектеулерді ескере отырып, өз бағыттарын алдын ала жоспарлауды сұраймыз, делінген хабарламада. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.